Саламатсыңдар оқушылар. Бүгінгі тақырыбымыз біздің қатты дене физикасы динамиканы жалғастырайық. Қатты дене физикасында кинетикалық энергия неге тең болады? Ол түзу қозғалған кезде кинетикалық энергия, сосын айналмалы қозғалыстың кинетикалық энергиясы. Бұл жерде I омега квадрат бөлінген 2 деген жердегі I ол инерция моменті, ал омега болса, ол бұрыштық жылдамдық. Және де өткен формуларды қайталап жүрейік. Күштің моменті импульс моментінің уақытпен өзгерісіне тең. Импульс моменті неге тең еді? Біз импульс көбейтілген моментке тең. Яғни, бұл импульс МВ деген импульс көбейтілген импульстің моменті немесе бұл I омегаға тең. Бүйтіп жаза. I омега. Сонымен қатар атақты денелердің инерция моменті еске сала кетейік. Таяқшаның инерция моменті ML квадрат бөлінген 12-ге тең. Ортасынан айналуы. Ұзындығы L болса, бұлай ортасынан айналса, бұл таяқша ML квадрат бөлінген 12 деген инерция моменті болады. Цилиндр немесе диск. Анандай диск немесе іші толы цилиндрдің инерция моменті MR квадрат бөлінген 2-ге тең. Ал сақина, кальцо немесе іші бос цилиндр MR квадратқа тең. Өз осынан айналуы. Ал бүйтіп. Және де доп. Іші бос доп. Іші бос доп. Доптың момент инерциясы, инерция моменті 2 MR квадрат бөлінген 3-ке тең. Іші толы, мысалы, боулинг шарының инерция моменті 2 MR квадрат бөлінген 5-ке тең. Боулинг шары. Доп. Доптың іші бос. Боулинг шарының іші толы. Жақсы, енді есептерге көшейік. Бірінші есеп. Тонкий кольцо дейді, яғни жұқа сақинаның радиусы R, массасы M. Және де бұл сақина өз осынан омегамен айналып жатыр. Бұның кинетикалық энергиясы неге тең дейді? Егер сақина жай ғана айналып атқан болса, онда тек қана айналу кинетикалық энергиясы болады. Сақинаның момент инерциясы MR квадрат қатен, омега квадрат бөлінген 2. Ал енді осы сақинаның энергиясы дисктің энергиясынан тура сондай массасы бар. Дисктің энергиясынан үлкен бе кішкене ме дейді? Бірінші жағдай дейді, но екінші жағдайда неге тең болады? Бұл да жай ғана осынан айналып отыр, сол үшін тек бұның бұрыштық жаңа айналу кинетикалық энергиясы ғана бар. Ал дисктікі MR квадрат бөлінген 2-ге тең емес пе? Сол үшін бұныкі MR квадрат, омега квадрат бөлінген 4-ге тең. Демек, дисктікі азырақ екен. Кальционныкі көбірек екен кинетикалық энергиясы. Неге олай? Себебі кальцио, міне қараңыздар, алысырақ орналасқан еді центр массасы. Тура солай айналып жатыр, бірақ алысырақ орналасқан, ал мынаның центр массасы жақынырақ орналасқан. Сол үшін бұның жылдамдығы азырақ болады, мынаған қарағанда. Келесі есебіміз махавиктік. Махавик деген бір домалақ бір нәрсе, кальцио дейді. Өзінің
осынан былай айналып отыр екен мындай жанынан қарайтын болсақ махавик былай нелері бар конечно велосипедтің несі сияқты мына осыдан айналып отыр омегамен сосын үйкөліс изотрения үйкөлістен бола ол тоқтайды үйкөліс күшінің моментін табыңыз дейді егер тоқтаған уақыты т-ға тең болса және де n толық айналым жасаса дейді массасы берілген r берілген омега берілген бізге күш үйкөліс күшінің моментін табу керек жақсы енді бұл күрделі есепті қалай шығарамыз бірінші біз керек бізге керек формуланы жазып алайық үйкөліс күшінің моменті неге тең дельта l бөлінген дельта t-ға тең бұл біздің жағдайда неге тең l бізде i омега болған ол t Т уақытта тоқтайды. Ал ай болса бізде ай неге тең? Ай кольцо болғандықтан m r квадратқа тең. Сонда үйкөліс күшінің моменті m r квадрат омега бөлінген т-ға тең екен. Иә. Бұл жерде, значит, n оборот дегенді біз қолданбайды екенбіз, иә? Бізге главное мына жерде уақыты берілген. Біз қанша омегаға дейін айналдырғанымызды білеміз. Сол үшін жауап осылай болады. Келесі есебіміз тонкий обруч жұқа өте жұқа сақинаны радиусы r өзінің осынан омега бұрыштық жылдамдығымен айналдырып горизонталды яғни көлденең столға жатқызады екен қанша уақыттан кейін бұл сақина тоқтайды дейді бізге уақытын табыңыз дейді Егер бізге не берілген? Стол мен сақинаның арасындағы үйкөліс коэффициенті омега r берілген. Бізге уақытты табу керек. Және де қанша рет сақина айналады толық тоқтағанға дейін дейді. Енді біз жанынан қарайық. Мынау стол болса, бұл бізде сақина болатын болса, Сақинаға жоғары қарай қандай күш әсер етеді? N әсер етеді, төмен қарай mg ауырлық күш әсер етеді, иә? Енді үстіне мынау жанынан қарап отырмыз. Енді біз үстінен қарайық. Үстінен қарайтын болсақ, бізде былай сақина былай қарай айналсын. Сол кезде Бұған әсер ететін үйкөліс күші неге тең? Әрбір жерде өзінің үйкөліс күші бар, иә? Мына жерде үйкөліс күші сен дельта F дейік. Мына дельта M деген массаға әсер ететін үйкөліс күш, мына жерде дельта M деген массаға әсер ететін былай қарай үйкөліс күш бар. Дельта F Және де бұр әр бір дельта F үйкөліс күші неге тең? Mu дельта N-ге тең. Ал жаңа қарадық қой, N mg-ға тең, сол үшін дельта N mu дельта mg-ға тең. Сөйтіп осының барлығын қосатын болсақ, бізде күштердің моменті пайда болады, иә? Жазайық, күштің моменті неге тең болады? Бүкіл дельта F үйкөліс күштерін
arğa köbeytip olardı bardan sumir ötetemiz. Bul bizde delta l bölüngen delta t bolat. Dolayısıyla vaqtta delta t dep yazayık. Delta t vaqt nege teng? Delta l yani i bizde sakina bolgandıktan mr kvadrat i omega basında omega bolat, sonunda 0 bolat. Yani özgeru delta l l'ga l 0'ga teng. Bölüngen küçlerin momenti. Yani mu delta mg'larda summa sumir ödetetin bolsaq mu mg degen r bolat, ya? Sol üçün bu yerden biz mr'larda kıskarta alamız. Sonra vaqtımız bizdin delta t nege teng? Omega r bölüngen mu g. Vaqtın taptık. Al endi ne bizim vaqtımız omega r bölüngen mu g'ga teng. Qancha ret aynalat deydi. Bul qarab otsaq bunun buruştuk jıldamdığı, yani buruştuk jıldamdığı omega, al buruştuk ödeuü mu g bölüngen r'ga teng. Buruştuk ödeuü de biz bulay jazamız negizi esepterde. Epsilon degen әріппен белгіледі. Epsilon бізде mu g бөлінген r. Бұл демек, бұл қозғалыс үдемелі, бір қалыпты үдемелі қозғалыс. Сол үшін біз оның айналуын, общий айналуын n көбейтілген 2 πr деп алсақ болады, иә? Бұл біздің айналу бұрышын дейік, точнее. Жалпы бұрышы n көбейтілген 2π десек болады. Бұл бұрыш неге тең? Бұны табудың бірнеше жолы бар. Тура мына формулаларды қолданамыз бізде. 2as. Осыны біз омега квадрат тең болады. Бастапқысы омега квадрат, яғни 2 эпсилон тета деген формулаға ауыстырсақ болады. Соңында бұл 0-ге тең ғой. Демек bizden buruşumuz teta nege teng? Omega kvadrat bölüngen 2 epsilon'a teng. Nemese omega kvadrat bölüngen 2 mu g bölüngen r. Bul bizde 2 pi. Tak 2 pi n. Nasıl teta dep teris yazdık. 2 pi n'a teng. Osı yerden bizden tolıq aynalu, aynalgan buruşumuz ne? Ne arqılı tabatın bolsaq, proporsiya 4 pi mu g. Osılay boladı eken. No, bir jolı. Başka kinematikanın formulalarını qoldanıp da çıxarsağızlar bolat. Jaqsı, endi kelesi esepke köşeyik. Жалпы бір қатты дененің кинетикалық энергиясы осыған тең дейді. G омега квадрат бөлінген. Бұны біз білеміз, ә? G деген бұл жерде инерция моменті. Осына байланысты инерция моменті. Енді табыңыздар дейді. Бізде стержень гантель бар дейді. Гантель. Және де бұл гантельді M1 және де бұлай M2 деген массалар орналасқан. Және де бұл M1 массасы R1 қашықтықта. О, айналу осы ғой. M2 массасы R2 қашықтықта орналасқан. Осының момент инерциясын табыңыз дейді. Ал енді бұл екеуін айналдыратын болсақ, бұл жалпы кинетикалық энергия неге тең болады? Кинетикалық энергия бұл жерде m1 v1 квадрат бөлінген 2 қосылған m2 v2 квадрат бөлінген 2. Бұл бұлар точный массалар, яғни нүкте, материалдық нүкте ретінде қарастырып отырмыз. Әрқайсысының былай қарай жылдамдығы бар.
Өзінің V1 және V2. Енді осыны ашып жазайық. M1 R1 омега квадрат бөлінген 2 қосамыз. M2 R2 омегаларының квадраты бөлінген 2. Сонда кинетикалық энергиямыз бізде неге тең? M1 R1 квадрат қосылған M2 R2 квадрат омега квадрат бөлінген 2. Бұл бізде G омега квадрат бөлінген 2 тең. Осы жерден біз бұл гантельдің инерция моментін былай таба алдық. Жақсы. Келесі есепке көшейік. Суретте берілгендей жұқа қабырғасы бар цилиндрді омега деген немен бастапқы бұрыштық жылдамдықпен айналдырып жатыр дейді. Сосын мына қабырғалар мен осы цилиндрдің арасында μ деген Юкельс коэффициенті бар. Қанша толық айналым жасап, бұл цилиндр тоқтайды дейді. Жақсы, енді бұл цилиндрді былай дәу ғып алып қарастырайық. Жарайды. Шамамен примерні ғой. Енді бұл былай айналып атқан кезде, бұған қарама қарсы, мына жерде үйкеліс күші F1, мұнда F2 деген үйкеліс күші болсын. Мына жақта бізде әрине ауырлық күші бар. Және де мына жақта бізде N1, мұнда бізде N2 бар. F1 неге тең? Mu N1-ге тең. F2 μ N2-ге тең. Жақсы. Енді бұл жерден бұл айналып жатқан кезде тепе-теңдікте орналасады, былай қарағанда мына күштер. Сол жазайық. N1 бізде неге тең? F2-ге тең. Бұл горизонтальный күштер. Мына вертикальный күштер. F1 қосылған N2 тең болады MG. Енді бұл жерге N1-дің орнына біз μ N2-ні қойсақ болады, е? Ал мынаны біз қалай жасақ болады? μ N1 қосылған N2. Сонда N1-дің орнына μ N2-ні қоятын болсақ, бұл не болады? μ квадрат N2 қосылған N2. Сонда бізде N2 1 қосылған μ квадрат неге тең болады? MG-ға. Да N2 бізде MG бөлінген 1 қосылған μ квадратқа тең. Ал N1 неге тең бізде? Бұл μ N2-ге тең. Яғни μ MG бөлінген 1 қосылған μ квадрат. Енді жақсы, бірінші бөлігін таптық. Енді екінші бөлігі бізде неге тең? Күштің моменттері импульс моментінің уақытпен өзгеруіне тең. Осы жерден біз нені таба аламыз? I дельта омега бөлінген дельта t. I эпсилон. Эпсилонды табайық. Күштердің моменттері неге тең? Бұны тоқтататын момент. Тек мұнда F1 және F2 күштері былай сағат тілінің бойымен F1 R қосылған F2 R деген момент күштердің моменті бар, екеуі күштерінің. Оны жазайық. Енді момент неге тең? μ N1 қосылған N2 R тең болады I. Бұл I неге тең? MR квадратқа тең. Себебі бұл жұқа қабырғасы бар цилиндр, е? Эпсилон. Так, эпсилон бізде неге тең? R-лар қысқарады. μ бөлінген MR. Ал N1 мен N2-нің орнына қоятын болсақ, не болады?
1 қосылған mu mg бөлінген 1 қосылған mu квадрат. Сонда mu 1 қосылған mu g бөлінген 1 қосылған mu квадрат. Яғни бұл бізде тұрақты сан, иә? Өзгермейді уақытпен. Жақсы, енді біз n-ді қалай табамыз? Алдыңғы есептегідей тапсақ болады. Yani толық бұрылған бұрышы n көбейтілген 2π-ге тең. Бір рет бұрылғанда 2π бұрышқа бұрылады, иә? N рет бұрылса n 2π. Бұл неге тең? Омега квадрат бөлінген 2 эпсилонға тең, иә? Соңғы омегасы 0-ге тең. Сол үшін омега квадрат бөлінген 2 mu 1 қосылған mu g бөлінген 1 қосылған mu квадрат. N тең болады. Омега квадрат 1 қосылған mu квадрат бөлінген 4 pi mu g 1 қосылған mu. Жақсы. Енді келесі есепке көшейік. Оси тонкостенного и сплошного цилиндра в соединении невесомой штангой дейді. Екі цилиндр, яғни бұл мынаныкі I1 болса, MR квадрат бөлінген 2, себебі бұл сплошной ғой, іші толы. Мынаныкі іші бос болсын. Екеуі бір-бірімен осьтері жалғанған дейді штангамен. Сосын керілу күшін табыңыз дейді жіптің. Яғни штанганың керілу күшін табыңыз. Әрқайсының массалары берілген, бұрыш берілген. Жақсы, енді екі цилиндрді былай қарастырайық. Так, мынан артқа қарай ты тартып отыр. Басқа түспемей келейік күштерді. Былай қарай Т болсын. Былай қарай қандай күш әсер етеді? MG синус альфа әсер етеді. Оны егер детальны қараларыңыз келсе, біздің вектор тригонометрия деген Adlight Physics-та видео бар, соған қараңыздар. Былай қарай бізде F трения 1. Екіз күшімді F2. Былай қарай Т және де Былай қарай, не бар? MG синус альфа. Екеуі де бірдей үдеуімен қозғалып бара жатыр. Без проскальзывания сырғанамайды деген деген сөз. Ең төменгі нүктесі сырғанамайды. Яғни осы нүктеде жылдамдық 0-ге тең деген сөз. Ол қалай болады? Ортасындағы жылдамдық және де мына омега r бір-бірін жояды деген сөз. Былай қарай. Жылдамдығы болады ғой, ал артқа қарай не болады? Омега r болады. Демек, v тең болады омега r-ға. Яғни ол не деген сөз? Үдеу, бұрыштық үдеу көбейтілген r-ға тең болады деген сөз. Жақсы. Әрқайсысы бізде эпсилонмен айналып отыр былай қарай. Және де без проскальзывания, яғни мына жерде жылдамдық немесе үдеу 0-ге тең. Бірінші теңдеу. Біріншісі үшін mg синус альфа азайтылған t азайтылған f1 тең болады m a-ға. Жақсы, екіншісі mg синус альфа қосылған t азайтылған f2 тең болады m a-ға. Үшіншісі, бізде F1 деген күш арға көбейтетін болсақ, бұл I1 эпсилон болады, иә? Төртінші теңдеу F2 көбейтілген R, яғни момент, күштің моменті I2 көбейтілген эпсилонға тең. Жақсы.
Biz осы жерден енді нені табаламыз? Давайте f1 r неге тең i1 ол mr квадрат бөлінген 2 эпсилонға тең. R-ларды қысқартамыз. Значит, f1 бізде ma бөлінген 2-ге тең екен. Деп эпсилон r a-ға тең ғой. f2 көбейтілген r тең болады. mr квадрат эпсилон. R-ларды қысқартады. Яғни f2 неге тең? m a-ға тең. Sonda birinci teñdeu mg sinus alfa azaytılğandı azaytılğan ma bölüngen 2 teñ boladı ma-ğa. O şerde ne şıqadı? Mg sinus alfa azaytılğan t teñ boladı 3 ma bölüngen 2-ge. Sosın ikincisi mg sinus alfa qosılğan t azaytılğan ma teñ boladı ma-ğa. Sonda mınadan mg sinus alfa qosılğan t teng bolat 2 ma-ğa. Osı iki teñdeudi bir-birine bölüp taba alamız, ya? Nemese bir-birine teñestirip jibersek bolat. Sonda jawabı nege teñ? Tak, 2 mg sinus alfa azaytılğan t bölüngen 3 nege teñ ol? Ma-ğa teñ, ya? Ol da bizde nege teñ? Mg sinus alfa қосылған t бөлінген 2. Пропорциямен көбейтсек, қазір пропорциямен көбейтетін болсақ, мына жақта, сол жақта 4 mg sinus alfa азайтылған 4 t болады. Оң жақта 3 mg sinus alfa қосылған 3 t болады. T-ларды былай, mg-ларды былай жіберетін болсақ, 4 азайтылған 3 ол 1 mg sinus alfa-ға тең. 4 қозылған 3 ол 7 t-ға тең. Сонда бізде керілу күші штанганың mg sinus alfa бөлінгі 7-ге тең. Жақсы, бүгінгі ең соңғы есеп ол осы есеп. Суретте көріп тұрсыздар, иә? Тонкостенный цилиндр, яғни жұқа қабырғалы цилиндрдің момент инерциясы i mr-ға тең, mr квадратқа тең. Жақсы. Енді бұл цилиндр сырғанаған кезде оның жіп параллельно тұрады дейді осылай. Параллельно екеуі бір-біріне. Жіп пен оның беті бір-біріне параллельно болады. Сосын L мысалға, осы L қашықтық өткеннен кейін қандай жылдамдыққа ие болады дейді. Бұрыш берілген альфа, үйкеліс коэффициенті берілген, L берілген. Сонда бізде L берілген, альфа берілген, mu берілген, дано берілген. Табу керек. Найти жылдамдық. Жақсы, енді біріншіден біз бұны несін сызайық. Жоғары қарай бізде t әсер етеді. Бұлай қарай бізде үйкеліс күш f әсер етеді. Бұлай қарай тартып атқан күш ол не? Mg sinus альфаға тең. Сосын бұл бұлай қарай бұрылып атыр. Дұрыс қой. Бұлай қарай бұрылып атыр, және де бұлай қарай жүріп бара жатыр. Жүру мен бұрылу жылдамдықтары бір-біріне тең, иә, бұлай айтқанда. Сол кезде бұны біз бірінші метод энергиямен тапсақ болады. Энергия. Яғни бұл L қашықтыққа түсетін болса, mgh неге тең болады? mgl sinus альфа. Осынша потенциалдық энергия неге айналады бізді? Кинетикалық энергияға айналмай ма? Ал мына v тең омегарды қайдан табып отырмыз? Мынау қаншалықты жіп түсетін болса, соншалық жіп айналып жатыр, иә? Айналып жатыр бұның бетінен.
Сол үшін бұның бұрыштық жылдамдығы мен жылдамдығының қарым-қатынасы осындай болу керек. MGL синус альфа тең болады. MV квадрат бөлінген 2 қосылған. Бұл MR квадрат, омега квадрат бөлінген 2-ге тең. Бұл да бізде MV квадрат бөлінген 2-ге, сонда MV квадрат болады. Мына біздің жылдамдығымыз GL синус альфаға тең түбір асты. Жақсы, энергия мен осылай тез таба салдық. Ал енді біз динамикамен табайық. Динамика жолымен. Былай қарай, қандай үдеумен кетіп баратса, соншалықты бұрыштық үдеумен де артқа қарай, былай қарай жылжып жатыр, иә? Так. Біріншіден біз күштерді жазайық. Так. Күштеріміз. Біз жаңа мына жерде кешіріңіздер, есеп шығарған кезде біз жұмысты қарастырмай кетіппіз. Яғни бұл тағы да жұмыс жасалып жатыр ғой. Кинетикалық энергия қосылған бұл еще жұмысқа жұмыс болады. Бұл жұмысымыз бізде неге тең? Бұл сырғанап жатқандықтан μ mg деген күш, μ mg косинус альфа деген күш, яғни L қашықтық бойы әсер етіп отыр. Қосылған mv квадрат. Сол үшін бізде жылдамдық gL синус альфа азайтылған μ косинус альфа түбір асты болады. Жақсы, енді мына жақтан келейік. Бізде күшіміз F неге тең? μ n-ға тең. Ал n бізде білесіздер. Былай қарай mg косинус альфаға тең. Яғни μ mg косинус альфа. Неге? Осылай, себебі бұл сырғана батыр, қараңыздар. Ең астыңғы нүктені қарастырасыздар. Былай қарай үдеу а, еще былай қарай эпсилон r. Яғни мына точкасы 2а үдеуімен қозғалып отыр. Сол үшін бұған әлбетте үйкеліс күші әсер етеді. Сосын mg синус альфа азайтылған f азайтылған t неге тең бар? Болады. ma-ға тең болады. Сосын енді біз бұның кез келген нүктесін қарастырсақ болады. Мысалы центрін қарастыратын болсақ, бұл центріне байланысты эпсилонмен айналып отыр ғой. Күштердің моменті неге тең? T көбейтілген R азайтылған F көбейтілген R тең болады. I эпсилон. Бұл неге тең? MR квадрат эпсилон. Яғни M R көбейтілген A-ға тең. Жақсы. Біз осы жерден оның үдеуін таба аламыз осы екі теңдеуден. Так. Мына жерге F-тің орнына қояйық. MG синус альфа азайтылған μ MG косинус альфа тең болады T қосылған M ағайы. Енді T-ның орнына да жазамыз. T неге тең? Ол F қосылған M A-ға тең, я? T бізде μ mg косинус альфа қосылған M A. Так, енді бұның орнына бүйтіп жазатын болсақ, бізде былай болады жауап. MG синус альфа
азайтылған 2 mu mg косинус альфа тең болады 2 ma. Yani ödevimiz bizde nege тең? C sinus альфа бөлінген 2 азайтылған mu c косинус альфа. Немесе былай жазайық. Былай жазсақ. Енді бізде осы ödevmen ol L қашықтық жүреді ғой. Сол үшін L неге тең болады? V квадрат бөлінген 2A. Бастапқы жылдамдық 0-ге тең. Сол үшін V түбір асты 2AL-ға тең. Яғни G L синус альфа азайтылған 2 mu косинус альфа. Бізде осылай есі шығарғанда біраз басқаша болды. Энергиямен шығарғанда біз былай шығардық. Неге ол осылай әртүрлі болып тұр? Демек, мына жерде энергияда біз жұмысты дұрыс есептемеген екенбіз. Бұл жерде үйкеліс күші жұмыс, яғни неге қарсы айналатын қозғалыс пен мына бір қалыпты қозғалысқа бірге әсер ететіндіктен бұл жерде екі есе үлкен жұмыс жасалады. Сол үшін мынада екі деп қарастыруымыз керек болған. Бірақ динамикамен шығару әлдеқайда менше түсініктірек сияқты, энергия біраз қиындау сияқты. Жақсы, осымен сабағымыз соңына келіп жетті. Өздерің есеп шығарып дайындалыңдар. Ал жақсы сау болыңдар.